Сон 70 операцияда ген бала осылай болып қалды. 16 жасынан ген. Құладым, сүріндім. Масыл болмайын дедім. Осы уақытқа дейін самостоятельно өмір сүріп келдім. Әкешемнен бөлек тұрып келдім. Мен толып қалып отыр, көп айта алмай отырмын. Ішкенім дала қап қараңғы. Түсінбей қалдым өзім. Осындай жұп қаншама адамға үлгі болып жатырмын. Алматыда глазной институтқа келдім. Ешқандай үміт жоқ деді. Көмек сұрасаңыз, жоқ мен көмектесе алмаймын деп жауап беретіндер бар ма? Бұрын теу үйренген. Бірінші, екіншісі өзінің мақсаты болған. Көзі көреді. Адамдардың өзі қазір олай істемейді де былай айтқан кезде. Адамның бәрі бірдей емес. Біраз қиыншылықтар басында өткен кезде Жазира өте қатты маған поддержка берді. Жазира, қиын болған жоқ па өзіңе? Велосипедтен түскен жоқпыз. Астарлы ақиқат дүйсенбі күні КТК-да.